Армысыздар, ардақты қазақ елі. Әженің әңгімесі бағдарламасының бүгінгі хабарының тақырыбы сәби қолындағы смартфон. Бүгінгі таңда әлемдік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне қарағанда сәбилердің өте қатерлі ауруларының пайызы көбейіп кеткен. Бұрын 1-2 жастағы балалардың жүрек қабының кеңею ауруы пайда болыпты дегенде таңғалатын жұрт, қазір дүниеге қазір ғана келген, дүние есігін қазір ғана ашқан балалар босанатын үйдегі сәбилердің осы диагнозбен туғанына қатты қайран қалысуда. Оның үстіне әдетте 60-70 жастағы қария кісілердің бойында болатын қатерлі ісік, жоғарғы қан қысымы деген сияқты толып жатқан қатерлі аурулар қазір 2-3 жасар сәбилердің бойынан табылуда. Неге деген сауалға жауап бере келіп, зерттеушілер былай дейді. Бұның көптеген себебі бар. Соның ең жаманы смартфондардың, қалта телефондардың бүгінгі күні 2 жасар баладан бастап сәбилердің негізгі ойыншығына айналуында дейді. Демек, бұл жерде үлкен жауапкершілік біздің ата-аналардың өзінде болып тұр. Не істеу керек дейді ғұламалар, ғалымдар, Нобель сыйлықтарының лауреаттары тіпті. Өздері ақылдаса келіп, әлемдік форумдарға жиналып, бас қосып, кеңесе келіп тоқталған пікірлері, біз ең әуелі сол ата-аналардың өздерінің сауатын ашуымыз керек дейді. Ата-ана баласын тәрбиелемес бұрын, бірінші өзін тәрбиелеу керек дейді. Жаңа заманға сай, жаңа қазіргі технологиялық ақпараттардың тасқындарына төтеп беру керек заманға сай, білімге, ілімге ие болу керек дейді. Мысалы, осы тұрғыда енді өзіміздің елімізге, жерімізге қайтып оралсақ, жасырын емес біздің бала тәрбиесімен үйде отырмын дейтін ата-әжелеріміз, кейбір аналарымыз сериалдарды көріп теледидардың алдына шықпайды. Ол сериалдар бітіп болмайды, және айтатын ойы жоқ. Ол тек қана уақытты ұрлау, адамзат баласының санасын улау, жадағайландыру, адамды соншалықты бір ойлау қабілетінен ажырату үшін жасалған сериалдарды көріп, өз өмірлерін қорғып жатыр, және де балаларын, немерелерін тәрбиенің аумағынан тыс қалдырып жатыр. Ал енді ұлы жаратушымыз бізге не деп еді? Ақырет күні сіздер өзіңізге берілген ұлы нығметтердің ішінде берілген денсаулық үшін сұраласыздар қайда жұмсағаныңызға, және уақытты қалай және қайда жұмсағаныңыз жөнінде сұраласыздар деген. Бірақ енді ондай ұлы заңдылықтан алыс жатқан біздің кейбір ата-аналар өкінішке қарай өз уақыттарын бос өткізіп, бос әңгіме айтып, соны көріп өскен бала бұл да жадағай өмірге кеткен. Дүниені, жақсылықты, адамның қадір-қасиетін оның байлығымен, яғни қолындағы қалта телефонның қанша тұратынымен есептеуге кеткен. Бұл материалдық жағынан келіп жатқан соққы дейік. Ал енді рухани жағынан келіп жатқан соққы, ол компьютерлерді, ол қалта телефондардың не беріп жатқанын қадағалау үшін әлгі айтқан ата-әжелер, немесе аналары, әкелері сол техникаларды өздері жақсы меңгеру керек те біраз. Сөйтіп, бала-шағасымен әңгімелесіп, немерем, немесе балам, сен өз не көріп жүрсің, қандай хабарларды қарап жүрсің, деп қызығушылық танытып, бірге болу керек, бірге сырласу керек, оның өміріне бойлау керек, қадағалау керек. Мысалы, компьютерге келетін болсақ, ол компьютерлердің бағдарламаларын шектейтін бірнеше арнайы бағдарламалар бар. Мысалы, сәбидің, жасөспірімнің көруіне болмайтын бағдарламаларға құлып салып, тыйым салып беретін компаниялар бар. Соларға қайырылып, ақылы түрде олар қызмет етеді. Осындай дүниелерді істеуге болады. Немесе, олар шексіз отыра беретін болса, соның уақытын шектейтін. Мәселен, жасөспірімге бүкіл сабағын дайындауға, өзіне қажетті ақпараттарды алуға 3 сағат немесе 2 сағат жетеді дейік. 2 сағатқа айтасыз,
сен компьютерге қосылғаннан бастап 2 сағаттан кейін компьютер тоқтайды, өшеді. Сен сол кезде дайындап үлгер деп. Сол кезде ол бала үлкен жауапкершілікпен тек өзіне пайдалы және сабағына қажетті ақпараттарды ғана алып, қалғанақта әлгі компьютер тоқтап қалғанға дейін үлгеріп қалуға, яғни уақытын үнемдеуге, уақытын қадірлеуге тәрбиеленер еді. Ал өкінішке қарай, осыны да түсінбейтін ата-ана бар. Сондықтан да ол жаңағы, мен сериалында көріп бітейін, сен өз шаруаңды өзің істей бер деген әңгімемен жайына жүреді. Бір үйдің ішінде, бір шаңырақтың астында өмір сүріп жатқан сияқты. Бірақ жаңағы, әр қайсының өзіндік қызығушылығы бар. Анау, біреудің болып бітпейтін келін деген жаңағы сериалын көріп, жасанды образдардың, жасанды тағдырларына уайымдап жүреді. Ал өз ұрпағы жайлы онша ойына да кіріп шықпайды. Ең соңында әбден бала әлгі бұзылып, торығу сезіміне барып, немесе бір өте жаман адамдардың тобына қосылып кетіп, балалардың тобына. Қылмыстық іске араласқан кезде бұған кім кінәлі деген сұрақ туады. Сен кінәлі жоқ, мектеп кінәлі, осы мұғалімдер жаман, қазіргі мұғалімдер сондай деген сияқты айтыс-тартыс болып кетеді деген. Бұл жөнінде мұғалімдер де көп шағым айтады. Ресми баспасөз бетінде ол кісілердің пікірлері жиі-жиі жарияланып тұрады. Сол ұстаз мұғалімдердің айтуынша, балалар тіпті мектепке жаңағы қалта телефондарын алып келіп, сабақ тыңдағансып, бірақ ең соңғы жаңағы орындарда отырып алып, смартфондарын қосып, әлемге қосылып, сабақ жүріп атыр, бірақ ол сабақты тыңдамай, өзімен өзі отырады екен. Бұнымен күресу үшін әрине министрліктен бастап, мектептер, басқа да білім ордалары мектепке телефон әкелуге болмайды деген тыйым жасады. Бірақ олар қалталарына салып, бәрібір алып келеді екен. Бұл бір. Содан бұдан шығатын қорытынды, тыйым арқылы ғана баланы қатерлі жағдайлардан алып қалу қиын екен. Ең бастысы оның санасына салу керек. Ол үшін сіз бірінші өзіңізді өзгертіп, әлгі бүгінгі техникалық жаңалықтардың, яғни сандық технологияның өмірімізге берер пайдасы қайда, оны біліп алыңыз, зияны неде, оны да біліңіз, сөйтіп балаңызбен, немереңізбен сөйлесіңіз. Ол жаққа жақындамауға кеңес беріңіз. Сонда ғана біз бір нәтижелерге қол жеткізер едік. Өкінішке қарай біздің қоғамда әлі күнге дейін бұл үлкен көкейтесті мәселе болып тұр, бірақ ата-аналар соны мойындамауда. Әзірге тек қана негізінен мынау тәрбиесімен айналасатын ұстаздар менен ғалымдар, медицина қызметкерлері дабыл қағып қатты уайым кешіп жатыр. Осы сандық технологияға қатысты небір мықты техникаларды шығаратын Жапония елі ресми түрде балалардың 14 жасқа дейін қалта телефонын пайдалануына тыйым салған екен. Ойлап қараңызшы, сонда осынша технологияны өздері шығарып отқан елдің ақмақ болғаны ма? Неге біз сонда 14 жасқа дейін ұстауға болмайтын зиянды затты 2 жасар балаға ойыншық ретінде ұстатып қоямыз керек? Өкінішті әрине. Осының кесірінен қазіргі таңда сол 2 жасар, 3 жасар балалардан бастап жас сәби, жас нәрестелер, жас өспірімдер қатарында қатерлі ісік аурулары белең алып барады. Ол көбінесе мынау ми қабаттарында пайда болады екен. Мидағы ісіктер. Бізге жаратушымыз ойсана берді, ойлансын, ақылға салсын деп. Сол ұлы жаратушымыздың берген мәңгілік осындай құндылықтарын орнымен жұмсайық, ардақтағайын. Ұрпағымыз аман сау болсын. Сол ұрпағымызға лайықты тәрбие беретіндей, дұрыс жол көрсететіндей біздің өзімізде салихалық болсын, ардақты ағайын. Жақсы күндерде жақсы ұрпақтарымызды өсіріп тәрбиелеп, аман есен жүздесе берімізге нәсіп етсін. Сау, сәлемет болыңыздар.